Ассаляму алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Ман көбісі жазатыр. Ломбард 24 деп, көп халық лақтырып кетіпті, қанша адамдар выгодные займы, выгодные вклады деген. Если есть информация по этому поводу, иншаллах, если он в Турцию, мы иншаллах их найдем. На вот этот номер, на номерге жазып аласыңдар. 8-775-688-08-18. Кого кинули? Конкретно насколько кинули и когда информация бар, любая информация сол ломбард 24 турал мняха ақпарат мняха жіберсендер, иншаллах біз мяхтан қарастырамыз. Турциядан, Стамбулда осы жаққа кетіп қалды дейді. Иншаллах қолымыздан келгенше көмектесеміз ғой. Қанша халық лақтырып кетіпті деп айтып отыр. Иншаллах біздің қолымыздан келгенше иншаллах істейміз. Номерді жазып алған шығарсың. 8-775-688-08-18. Наурыз деген бала ғой, иншаллах соған хабарласасыңдар. Қандай информация бар, кім кетіп қалды и кто главный в этом ломбард 24, который сюда уехал. Тоже всю информацию скиньте по нему, мы иншаллах поработаем. Если Турцияда жүрсе, Стамбулға кетіп қалды дейді, енді Дубайда жүрсе, онда Дубайда да қайықта жүрген информация жіберсеңдер, проблем жоқ. Россия болсын, Дубай болсын, Турция болсын, Украина, разница жоқ, иншаллах. Қайықта болмаса да ұстап аламыз, иншаллах. Сол Аллахтың қалауымен. Сол қандай мәлімет болса, номерді жазып алыңдар, иншаллах хабарласасыңдар. Осы номерде Наурыз деген балаға. Қазақстанға иншаллах Аллах қаласа, иншаллах келеміз енді. Қазақстаннан келе алмаймыз. Кесек аэропорттан жауып қояды түрмеге отырып. Сол үшін пока Турцияда. Конечно, иншаллах Аллахтың қалауы болса келеміз. Қазақстанға келеміз иншаллах. Амал жоғын осы Стамбулда жүрміз ғой, қанша 3 жыл болды Стамбулда. Аллахтың қалауымен қазақтың туын, қазақтың жерін, қазақтың атын шығарып жүрміз иншаллах. Аллахтың қалауымен бәрі уже біліп отыр. Стамбул болсын, басқа қалалар болсын. Қайқа бармасақ та бәрі біліп атыр, естіп атыр. Оның алында қазақ екен көбісі білмейтін еді. Енді жай-жай атын шығарып атымыз. Иншаллах, Аллахтың қалауы болса ауылға да қайтамыз ғой. Сол. Осы номерді жазып алыңдар, иншаллах. Осы номерге хабарласасыңдар. 8-775-688-08-18. Сол кімді лақтырып кетті, сол ломбард 24 деп, сол Стамбулда жүр деп естігем, соны айтасыңдар ғой. Сонкин, отрик смах бандиттерге, там, кто в комментариях пишет всякую херню, говорю. Если есть мужчины, говорю, наберите на этот номер, приезжайте в Стамбул и в глаза мне скажите, еще раз говорю. А то в натуре бесмысленно. Просто я в Казахстан приехать не могу, а так, у кого есть желание, можете приехать в Стамбул. Любое время наберете, приедете. Если в глаза сможете сказать, я буду только доволен. А если не сможете сказать, лучше юбку оденьте. А то отрик бандит, в натуре, отрик, блядь, батрлар кубик, кэты, инстаграм, начинде, сообщениями джаза, барнасин. Маңғырлап сөйлеп. Аллахтың қалауымен. Альхамдулилля, көбісі не істеп жатыр, не қаняқ батыр айтып жатыр, не ақ арманды батыр деп танимыз дейді. Иншаллах, мен өзімді, мен батырмын деп, өз өзімді былай жүрекке қақпаймын, иншаллах. Әр қазақтың баласы батыр деп айттым. Альхамдулиллахи роббил аламин там. Проблем нету. Если халқым, елім мені жақсы көрсе, сөйтіп айтса, альхамдулилля, Аллах разы болсын. Альхамдулилля, мы тоже рядом. Астана, Караганда, Атырау, Ақтау, Уральск, Чимкент. Это все мои братья. Альхамдулилля. Я рад. Альхамдулилля, хирубил алямин. Алейкум ассаляму, рахматуллахи, баракат. Сол, иншаллах. Еліміз жасасын, жеріміз жасасын, иншаллах. Тәуелсіздігіміз дұрыс болсын, иншаллах. Жаңа өзен, Түркістан, бүкіл Қазақстан қалаларына сәлем, альхамдулиллахи роббил аламин, біздің жасасын, Қазақстан жасасын, еліміз жасасын, иншаллах, көп балдарымыз жасасын, иншаллах. Аллах бірлікті берсін қазақтарға. Болды, иншаллах, ломбард 24 туралы айтасыңдар ғой, қандай не керек, мәлімет болса, хабарласасыңдар. И у кого какие есть вопросы или еще что-то там, кто что может сказать, любое время можете набрать, сказать, иншаллах. Елге иншаллах Аллах қаласа қайтам. Мен хоть сегодня и скажет, сейчас приезжаю, сейчас прям прилечу в Казахстан. Просто не дадут же залететь. В аэропорт ухлопнут. Иншаллах. Сол, альхамдулилля. Иншаллах, Стамбулға келетін болсаңдар тоже, кім келет, осы номерге хабарласыңдар. Кездесем десе кейін адамдар келіңдер, кездесеміз иншаллах. Стамбулдамыз, қазақтар келгенде күтіп алып жатырмыз Аллахтың қалауымен. Аллах қаласа қазір 15-ші
30-шы марттама көреміз, сол айтысты өткіземіз ба деп жүрміз, иншаллах. Стамбулда қазақтардың бастарын қосып білсін, көрсін деп. Кто карась? Алин, не крит звондарь, посмотри. Срочно шкаф его кинь. А, нет, родной, присаживайся. Альхамдулля. Казах жерме адамдарына, бәріне рахмет, қолдап жүргеніне, иншал, жақсы көріп, сонша. Альхамдулля. Альхамдулля. Жасты олайық, альхамдулля. Иншал. Жаман байық бірге олайық. Номерді айттым, иншаллах, жазбаған шығар, иншаллах. Сол номерге хабарласасыңдар, бір нәрселер болса, 8775-688-08-18. Осы номерге хабарласа берсін, иншаллах. Бәріне ассаламу алейкум, рахматуллахи баракату. Сол ломбард 24 туралы хабарласасыңдар, қандай мәліметтер бар? Стамбулға точно келетін болса, точно ұшып келетін болса, кім ең главныйларымды айтасыздар ба? Адамдарды лақтырып кеткен. Я-я, 688-08-18, иншалла. Алейкум ассалям, у рахматуллахи, баракату. Алейкум ассалям. Всем братьям, которые в Монголии находятся, альхамдулля. Монголиядан брат қазақты жігіттер сәлем айтып жатыр. Алейкум ассалям, ва рахматуллахи ва баракату. Қырғыз бауырларымызға сәлем. Ташкенттегі балда бауырларымызға бәріне сәлем, иншаллах. Альхамдулляхи Роббиль Алямин. Я ханафи масхабын оқим намазды, альхамдулля. Ханафи масхабымыз сун ахлисын ол жамаат масхабы, альхамдулля. Көкшетауға да, Атырауға да бәріне сәлем, альхамдулля. Мен бауырларыма, иншаллах. Қазақтардың басы біріксін, бір-бірін көремаушылық кетсін, бар болса берімайды, жоқ болса көремайды деген қойылсын. Көбісі айтады, не істеп жатыр шет жерде, не істеп жатыр шет елде деп. Аллахтың қалауымен енді адамдар біледі, естиді, кім білгісі келсе келсін, просто өз-өзім туралы айтпаймын, не істеген. Көп адамдар жазады, иншаллах, қолына келгенше көмектескендеріне көмектесіп жатырмын. Ну, бірақ бәріне көмектесе қолына келмейді, иншаллах. Енді Аллахтың қалауымен келгенше ниет бар енді, бүкіл халыққа көмектесіп, бүкіл бәрі бір-бірімізге бауыр жақын болған, жақынбыз ғой, иншаллах. Алейкум ассалям, Қордайға да үлкен ассалам алейкум, рахматуллахи баракату. Мендің анда болған кезде де Қордайға да айтқан, иншаллах. Просто біз қазақтармыз, иә, біз елімізді, жерімізді, халқымызды жақсы көру керек, біз бірақ енді орыстар секілді басымызды қырып, лысый болып, мен Россия для русских деп, Қазақстан только для казахов деп, ол да болмайды да. Бізде қанша халық бар, өзбектер бар, қырғыздар бар, басқа халықтар бар, орыстар бар, сол кезде бәрі олсын. Қазір үшін айтсақ, біз қазақтардың тек қана қазақ үшін, ол да дұрыс болмайды да. Бүгін бармыз, ертең жоқ болып кетуі мүмкін. Аллахтар сынақ беруі мүмкін. Біз бүгін біреуге қысымдық жасатып, Аллах ертең бізге қысымдық жасау керек. Қордай мәселеде де мен айтып кеттім ғой, ол жерде негізі ол қазақтың сондай бір достойный батырлары, мықты жігіттер болмағаны ғой негізі. Болса ондай нәрсе болмайды. Айтады дұңғандар үйтті, сүйтті, бүйтті, былай істеді, былай істеді. Неғып онда басына сол бір істеген кезде сол барып, істейтін адамның көтін айырып, конкретно көрсететін нәрсені көрсету керек еді ғой. Ол дұрыс емес та. Кейбіреулер, біз түрік тілдес бауырларымыз, мұсылманбыз, ислам дінімен жүрген адамбыз. Сол ислам дінімен жүрсек, сол бәріміз бірігіп дұрыс болады та. Әлхамдулла. Өз халқын жақсы көру керек, өз жерімізді жақсы көру керек, бірақ та националист болуға болмайды та. Біз қазақтар ондай жоқ. Әр халықта жақсы бар, әр халықта жамандары бар да. Ол онда или гитлер секілді болу керек, или ана скинхедтер секілді болу керек. Біз тек қана біз олай жоқ қой. Аллахтың қалауымен да. Бірақтан енді қазақтың қазақ жерінде қазақтарды құрметтеу білу керек басқа ұлттар. Ол бар, ол шын мәнінде.
қалай болмаса, ол біздің ата бабамыздан қалған жеріміз, иншалла. Аллахтан қалған жеріміз. Енді иншалла, қазақша айттық қой. Аллахтың қалауымен. Насчет қалауым туралы даже біраз жазады. Аллах астағфируллах. Ол жерде мен не істеймін ол қалауым. Оның тек қана бар, оның бастан ұрып сындырып, ерін олардың бәрі маған заявление жазатын адамдар. Ол иншалла адам қолынан келеді. Бір адам қолынан не келсін? Біреу айтады, былай ке, былай істе. Ол бәріміз бірігіп, бір басымыз болса, онда бір нәрсе өзгерте аламыз. А бір адам мен қолым не келеді? Мен Аллахтың қалауымен қазір өзім ашық айту керек. Даже Қазақстанға кіре алмаймын. Кірсем, ол ертең өзіме сікінті болуы мүмкін. Кейбіреу айтады, сен жаман айттың қазақтар туралы, былай айттың. Негізі ол шындық бар ғой, қанша жаман қазақтарды көрдім Аллахтың қалауымен. Кезінде мен Көкшетауда отырған 29-шы лагерь деген бар, Гранитка. Ең жаман лагерь болған, қанша ұрып сындырып, қанша қазақ балдарды сөзін ашуы керек, гаремге тығып тастаған, сонша қиянат жасаған, қазақ қазақтарға жасаған да сөзін ашуы керек, қанша жамандық болған. Сол кезде бір досым бар мен, Әзербайжанда, Бакуда тұрады, біз екеуміз сөйлескенбіз. Оман екеуміз әңгіме болған, ол айтады. Мен айтамын да, бізде Қазақстанда негізі деймін да, еркектерді насиловать етіп тастайды деймін да, біздің кейбір умный милицейскийлер бар КУИС-тің системаларында. Мен айттым, осында болады. Сендер Әзербайжанда болады ма ондай дейді, ол айтады. Арман, қалай Әзербайжанды опускать етеді дейді, қалай көзін айтқым да келмейді, қанша еркектерді қанша жерге тығып тастаған гаремге. Сол кезде сол ұялып қалдым. Сана сезім сондай болып жатыр да бізде. Біз бірімізге, ой, қазақ бір-бірін жалғыз дейді, астағфируллах. Қанша надандар. Біздің өмір бақи қазақтар жау болды ғой, сөзін аша керек. Басқа ұлттан емес, өзімізден ғой бәрі. Көрмейміз, бір-бірімізді көрмейміз, бір-бірімізді айта алмаймыз, анау батыр деп. Бір-бірімізді жамандауға тек қана, анау жаман, мынау жаман, анау жаман. А бір-бірімізге күйе жағамыз, а бірақтан бір-бірімізді ақтамаймыз. Қазақтың баласы жүр ғой, аняқта жүр ғой, мынақта жүр ғой, аттар шығып жатыр. Кім басқа ұлттарда жүрсе, Украина, Россия, басқа жерде де қанша, Россияда қанша қысым көрсетті, қазақтың камазистеріне, басқаларына, оның бәрін шешіп жүрміз ғой, оның бәрін жария қылмайсың. Қанша жерде қазақ балдарына көмектесіп жатырмыз, басқа елдерде де көмектесіп жатырмыз, қазақ қыздарға да көмектесіп жатырмыз. Оның бәрін қазір айта берсең көп болып кетеді. А білмейтін адамдар жаза береді. Мен айтамын, еркек болса, бір жаман комментарийлер жазатын бір маймылдар бар. Келіңдер, алдына отырыңдар, айтыңдар. Айта алмасаңдар, енді блядь, қатын болып кеткен болса, ғой, еркек ерек емес, блядь. Мен өсекшілер, блядь, тек қана, блядь, интернеттен, YouTube-тан скрипт аккаунтымен жазып, бір нәрсені айтады, кетеді. Еркек қасиет жоқ. Любой кім желаниесі болса, Стамбулға келіп, бетіме көзіме айтсын, альхамдулиллах, еркек деп айтамын. Оған да көтін шыламайды. Өтірік-өтірік әңгімен жүгіреді. Даже билетін алып беремін де, ақшасын беремін, иншалла. Сөз берем. Өзімде иншалла қанша қысылым көрдім Аллахтың қалауымен. Өзім 8 жылдай отырдық, түрмеде отырдық, аяғымыз сынды, қолымыз сынды. Ол системада туберкулезбен де ауырдық. Пожизненный сұраққа да өмір бақи бостандықтан да бунт көтерген үшін 29-да қанша қиыншылық өтіп, так өтірік геройлар бар, ана сөйлейді, өзі түрмеде бір 2-3 сағат отырады, шығады содан кейін. Басқа өмірін басқа көріп айтады, бір 2-3 жыл отырады, басқа әңгіме сөйлеп кетеді. Қазір анау өз-өзіне анау ютубный геройлар дейді ғой, ютубтан сөйлеп қойып, үйтеміз, бүйтеміз, сөйтеміз. Бір 2 жылға қамап қойса, өзінің ойын пікірлерін өзгертетін адамдар көп қой негізі. Біздің Аллахтың қалауымен енді 4 жыл одиночкада отырдым, бір өзім отырдым, ешкімсіз. Қанша қысылым жасадым, маған айтады кейбіреулер, ол Дариға Назарбаеваға бір нәрсе жаздың, хат жаздың. Өмір бақи мен ешкімге хат жазбағанымды, ешкімнен ешкімге сұрамағанымды. Енді Аллахтың қалауымен, енді сондай адамдар маған көмектесіп, явно мен 7 жыл отырмаймын ғой, 7 жылдың ішінде қанша туберкулезбен де ауырып кеттім, астағфируллах, өлім алдында болдым. Шешем астағфируллах қанша ауырып психбольницаға да түсіп қалды, сондай көп қиыншылықтан өттік қой Аллахтың қалауымен. Біреулер му-му пу-пу деп бір нәрсе сөйлейді. Мен қолымнан келсе, мен сонша мен адамдар ең төбені қолдап жатса, Қазақстанда жүрмеймін ба? Шалқайып кірамай өз жеріме келіп тұрмыз. Фурмана Сатпаевада машинаны алып тастамайды ғой милициялар жан жақтан. Сонша жақсы адам, сондай мен бәрімен жүрсем. Ну Аллахтың қалауымен мен жамандамаймын. Елім, жерім біріксін, бірге болсын, ешқашан жамандыққа шақырмаймыз. Қалай болмаса, біз іштен бір-бірімізді жау болсақ, сырттан жау келіп бізді жеп қояды. Сол үшін қанша жаман болсын, жақсы болсын, бірігейік, бірге болайық. Соны айтамын. Мен де негіз айтып жатсам, менде де қапалықшылығым көп, әр адам айтатын.
Ну, оны біз айтпаймыз ғой, иншалла. Сол үшін ол рухымыз сынбай бір боп, шымен қасқыр секілді, бас секілді мұқты болсын деп айтқан болады, ол басқа ниетте емес. Қазір альхамдулилла жастарымыз көтеріліп жатыр, қазақтар бұлай бірге істеп, осы барстың белгісімен қанша қазақтың басы қосылып жатыр, жақсы емес па? Мен қарсы емеспін, милиция болсын, басқа прокурор болсын, комитет болсын, бәрі енді өзінің халқының жерін жақсы көрсе, ол жақсы ғой, альхамдулилла. Кейбір провокаторлар бар енді, иншалла бір нәрсе істейміз, үйтеміз, бүйтеміз. Просто ол нәрсе болса, ертең не болып кетенін біз ешкім білмейді. Сон 2005 жылы не болды там, Тұяқбаевтарды ұрдың там, былай қырсын, оппозицияға қарсы шықтың. Я, астағфирулла, кірдім, ол ақиқатты айту керек, ол жерде. Тұяқбаев деген кім? Генеральный прокурор болған. Кезінде 86 жылы санкция берген адам сол емес па? Бәріне. Сол президент болатын адам ба не? Соны президент сайлаймыз деп адамдар шықты. Сол кезде Қазақстанды бөлеміз, Южный Казахстанский область отдельно болсын деп сөйлеп шықты. Мен айттым, біз қазақпыз, бірміз, ешқандай бөлінбейміз деп. Сол кезде 19 жасар баламын ғой, 19 жасар бала болсам да келіп, өзінің позицияны айтты. Маған ешқандай там көке, жәке деген жоқ. Мен айттым, мен қалай болмасын, иншалла. Ол жерде ол кезде президент Назарбаев болды. Мен айттым, альхамдулилла, ол біреуді жамандамай, әңгіме одан емес деймін да, бізде соғыс жоқ. Халқымыз бір енді любой халықта бір любой жерде мәселе бар ғой, жаманлы бар, жақсылы бар. Адам идеальный бола алмайды ешқашан. Біз ойлағанда, иә, альхамдулилла. Бірінші біз өз-өзімізді түзіп, өз-өзімізді пікіріміз бірігіп дұрыс айталсақ, конечно, ол жақсы ғой. Ол кезде ол президент болатын болса, екіншіден секіріп қорқақтар сияқты қашпайды ғой. Олар 3,5-4 мың адам жиналып, сол кезде бәрі қашып кеткен. Тұяқбаев деген басқа деген ол президент болатын адамдар емес қой, сол үшін Аллахтың қалауымен. Мен халқымды жақсы көремін, халқы үшін иншалла барамыз баратын жерге. Аллах ну бірінші ол ақиқатты болса, тек қана ақиқатты иншалла. Дайректі оқымаймын, шын айтамын. Мынау менде тек қана осы негізі, мен мынау инстаграм, менің қасымдағы жолдас балам жүреді, мен осы инстаграм анда-санда кіремін, ал былай дайрект майрек басқаларды оқымаймын, сөзін ашу керек. Иншалла осы Стамбулда да болған кезде түрік бауырлар, Әзербайжан бауырларымыз, қырғыз бауырлар, өзбек бауырлар, ұйғыр бауырлар бәрі бірігіп бірге болсын деп айтқан. Бізде бөлініп, ау анау ұйғыр, мынау түрік, мынау Әзербайжан деген жоқ. Біз бәрі мұсылманбыз, ислам діні бізді бәріміз басымызды біріктіреді. Иншалла. Ақиқатпен болса, даже ислам емес, басқа ұлт болса да ол көтеріледі. Тек қана ақиқатпен, справедливость дейді. Американецтерді алыңдаршы. Американец деген халық жоқ қой негізі. Жан жақтан келіп, бірақ американец деп патриот, өз елін, жерін жақсы көреді. Сол үшін олар күшті, мықты. Кейбіреулер видеолар шығады там, ау, Россия қосыламыз, басқа. Дәл өзі Тұяқбаев 1986 жылы қазақ жастарын соттаған прокурор ғой. Сол үшін оны 2005 жылы оны көтінен теуіп ұрған, шын ақиқат керек. Мен айттым, 1986 жылы біздің қазақтарды соттап, сол президент болатын болса, соны қолдайтын адамдар болса, проблем жоқ, сөйлесін. Әңгіме жоқ. Альхамдулилла, исламда ислам деген дініміз, ол не дейді? Өз халқын жақсы көру керек. Бірақтан менің жерім, халқым анау халықтан күшті, мынау халықтан күшті деген жоқ ол. Әр халықта жаман адам бар, жақсы адам бар, әр халықта өзі сондай адамдар болады негізі. Біз бірінші очередь мұсылманбыз ғой, Аллахтың қалауымен. Аллах тағала айтады екен, адам мен қарамаймын, адам қара болсын, әдемі болсын, араб болмасын, адам жүрегіне қараймын деген де. Жүрегі таза болса, сол кезде ол Аллахтың алдында дәрежесі үлкен болады. Иншалла. Қуанып жатырмыз, жастарымыз бәріміз барс болып қасқыр болады, қасқыр секілді, барс секілді, мықты болсын, бірге болсын деп. Мына жақта түріктер бауырластарымызды айтамыз, иншалла осындай қазақ бауырларымыз бар, мықты деп. Қазақтар бір ауыздан болсын, басқа ұлттар бізде жүретін бір ауыздан болсын. Сөзін ашық айтайын деген, ол басқаны шығады, анау Россияға қосыламыз, мына жаққа қосыламыз, иншалла. Мен басқа айта алмаймын, но бірақ Аллахтың қалауымен. Біз 70 жыл құлдықта болдық қой, Россияда да болсын, СССР-де болсын, иншалла біз басқа ол құлдыққа кірмейміз деп ойлаймын, иншалла. Өлгеніміз артық біреудің қолымыз болғанша, иншалла. До последней крови крови будем воевать, иншалла. Сол кезде көреміз, кім батыр, кім қатын, кім ел үшін тұрады, кім тұрмайды деген әңгіме ғой. Просто біраз адамдар бос әңгіме көп сөйлейді, иншалла. С
Сонкин, біреу айтат, Арон Атабек туралы айтат, Макс Бокаев туралы айтат, ану шықты біреу, тажы, өтір-өтір, рекламщиктер. Ол иншалақ Арон Атабектің кезінде, мен айтайын, 2009 ба, 2010 жылы кезінде, он лагерде 40, Қарағанда 40-40 лагерінде, Сараковы лагер ойды, орам деген кезде, мен тоқтатқам, ұрғызбағам, айтам, қалай болмасын иншалақ, халық үшін, ел үшін отырған адам. Ол бүкін айта беремін қанша жасыл кімге қанша жасадым сөзбен емес тірлікпен де тірлікпен. Иншаллах жас кезімізден отырмыз, жас кезімізден осылай страдать етіп келе жатырмыз, қанша қиыншылықтан өтіп жатырмыз, ол қиыншылықты айта берсем ол өмір көп болып кетеді де. Қанша өзімді білем сонша түрмеден түрме, түрмеден түрме, 17 жастан болса түрмеден шықпай жатырмыз. Оны ақиқатты айттық, былай да айттық, жаман айттық. Но мен шын айтамын, біздің еліміз аман болсын, жеріміз аман болсын, басымыз бір болсын иншаллах. Рухымыз биік болсын, күшті болайық, иншаллах. Иншаллах. Любой, иншаллах, сөйлейтіндер адам. Хочу сказать тоже там всем, кто там говорит, там, ау, там, Арман от кого-то бегает, там, кого-то. Я никогда ни от кого не бегаю. У кого есть желание, говорю, все знают, где я нахожусь, все знают мой офис. Кто хочет, приезжайте любым. Всегда мы встретимся, увидим. Дай Аллах, иншаллах. Пусть Аллах защитит от того, чтобы мы кого-то испугались. Иншаллах. Мы никого не испугаемся, иншаллах. И любого встретим на любом уровне. Там, это лже, там, кто там. Беспонтовый, кто говорит, там, Сармана сможет спросить. Кто сможет меня спросить, пусть приедет, нахуй. Ему жопу порву там же. А у него кого духу не хватает, только болтает, как черти, нахуй. У Казахстана тис аймемес, у басхалар тис аймемес. Добро пожаловать, кто хочет приехать. Любого, кто хочет прийти и со мной встретиться, я всегда открыт для диалога. Я никогда не бегаю и не бегал ни от кого. У кого дух есть, придите мне в лицо, скажите. А у кого духа нет, юбку оденьте. Так, елім, жерім, бәрін құшақтадым, сүйдім. Бүкіл қазақ бауырларымыз біргейік, бірге болайық, иншаллах. Бәріміз батыр болайық. Бүкіл қазақтың балдары батыр деп мен білем, иншаллах. Иншаллах, жай-жай, осынчы. Қаз көріп атырмыз, иншаллах. Аллахын қалауымен номерді жібердім. Қандай хабар болса айтасындар. Бәрін құшақтадым, беттерінен сүйдім. Қарындастарымда, өзім бауырларымда, иншаллах. Негіз бірінші рухтан бастайық, өзімізден бастайық, семьямыздан бастайық, қыздарымыздан бастайық, иншаллах. Дұрыс жағынан жүрген нәсіп етсін Аллах тағаламыз. Иншаллах, иманды болсақ, Аллах тағала біздің көтереді, рухымызды көтереді. Аллах қандай адамды да унижат етеді и көтерсе де Аллахтан ғой бұл бәрі. Иманнан шықпайық. Руым сихым мен, сихым. Құшақтадым бәрін. Аман болыңдар. Обновленная газированная вода.